Қадір түнін қарсы алуға еліміздің өзге өңірлерде әзірленіп жатыр. Барша жұрт бүгін ниет етіп тілек тілемек. Оразаның соңғы күндері тақаған сайын сан сауалға жауап іздейтіндер де бар. Оразаны қалай өткердік? Күннің батуын тілеп, қазан табақты күзеттік пе? Әлде расымен білімізденіп, кітап ақтардық па? Келесі сюжет осы сауалдарды қаузайды. Оразада ұмыт қалғанды келесіде орындаудың жолдарын ұсынады. Нұрбек Бекбау тарқатады. Оразаны арабша ассауым деп атайды. Мағынасы өз нәпсісін тыю, жаманнан алыстау дегені. Ал оразаның өзі парсының күндік амал сөзінен шыққан. Яғни күні бойы адамның жаман сөзден, жаман амалдан аулақ болуы ораза саналады екен. Осыдан шығатын қорытынды ораза ашығу, ашшыру ғана емес. Мұнымен қоса өтірік айтпауды, өсек сөз тыңдамауды, ұрлық жасамауды талап етеді. Сондай-ақ ораза рия мақтангершілік мақсатында болмаған абзал. Барлығы ниетке байланысты. Егер адамның ниеті елге жағу, молда деп айтсын, мынау бір ораза ұстапты деп елге жағыну мақсаты болса, елге жағынады, абыройлы болады, елдер тамаққа ауызашарға шақырады, бірақ одан сауап алмайды. Сондықтан да кез келген құлшылық бұл Алла үшін болу керек. Алла разылығы үшін тұттың ба, онда басқаның кемшілігіне кешіріммен қарай алуың керек. Бәлкім сабырыңды осылай сынап тұрғаны шығар бұл Тәңір. Олай болса өзгелер мейлі саған дөрекі сөйлесін, жаныңа тиер сөз айтсын, қарсы уәж айтпағаның тіліңді тіс арасында сақтағаның ләзім. Себебі сен оразасың. Ораза айы, сабыр айы, ораза айы жақсылық айы дегендіктен осы жақсылыққа менде көрейші деп бел будым. Осы ораза ұстаған жылдары расында да өзімді бір жеңіл сезінемін. Ораза бір адамды ғана емес, күллі қоғамды жақсы қырына өзгерте алады. Мәселен, бұл амал адамдарды теңестіреді. Бай күні бойы аш жүріп, кедейдің кейпін түсінеді. Мұның соңы жығылғанды демеп, жылағанды жұбататын жанашырлыққа айналады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде былай дейді: "Мен сауна Рамазана иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин дамбихи." Кімде кім осы Рамазан айында иман келтіріп, осы Рамазан айында ораза тұту бес парыздың бірі деп иман келтіріп, және бұдан үлкен бір сауаптар бар, қияметте үлкен сауабы бар. Радиан деген жәннаттың есігінен қақпасына кіреді деген сенімде болып ораза тұтатын болса, оның өткен күнәларының барлығы кешіріледі дейді. Бұндай жақсылықтарды шақыратын ай бұл Рамазан айы, бұл Рамазан айының ішіндегі бір өзегі десек болатын сияқты, бұл қадір түні. Міне бүгін осы қадір түні. Мың айдан абзал қадір түні. Осы қадір түнінде етілген құлшылықтар мың айда етілген құлшылықтан абзал. Осы қадір түнінде етілген дұға тілектеріміз мың айда еткен дұға тілектерімізден абзал, қабыл болуға жақын тұрады екен. Күнә кешіріле, тәрі бұл оразада әрбір амалыңа оннан 700 есеге дейін сауап бұйыратыны тағы бар. Себебі бұл мезгіл Құранның түсе бастаған айы. Мен осы оразаны екінші жыл ұстап келе жатырмын. Осы қадір түні Құран, Мұхаммед пайғамбарға Құран түсе бастаған түн. Осы қадір түнінде көз ілмей таң атқанша дейін Аллаһтың алдында құлшылық етсең, тілек тілесең, дұға оқысаң, оның сауабы 80 жылға тең келеді. Оразаларыңыз қабыл болсын, тілеген тілектеріңіз қабыл болсын. Біз бұл жолы Алла Тағаладан жақсы тілектер тілеп, дұға етуіміз керек, намаз оқуымыз керек, Құранды оқуымыз керек. Қадір түні мың айдан да артық. Міне тағы бір оразайы аяқталуға аз қалды. Қалай өткердік? Әу бастағы арман, осы Рамазанда Құранды оқып бітірем, тарауықта тұрам, зекет берем деген ойлар орындалды ма? Әлде әуре сарсаңын көп сылтаумен аяқтадық ба? Қайырын берсін бастыса. Келесі Рамазанды көруге жазсын. Нұрбек Бекбау, Берік Көшербаев, Ұлттық арна.